Ал шарашылығы экономиканың драйвері. Алайда бізде бұл саланың потенциалы жоғары болғанмен толық пайдалана алмай отырмыз. Не себепті қолда бар алтынның қадыры жоқ? Агроөнеркәсіптегі қордаланған мәселелерге қатысты бүгінгі студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Ақылбек Күрішбаевтың ойын білсек. Ақылбек Қажығұлы, студиямызға қош келдіңіз. Кез келген сала ғылымсыз дамымайды, иә? Мынау біз не себепті аграрлық саланы осы аграрлық сала дегенмен не себепті дамымай келеді? Қандай кемшіліктер бар? Енді түсінікті болуша мен бірнеше мысал келтірейін. Мысалы, біздің енді өздеріңіз білесіздер, ең негізгі дақылымыз бұл жаздық бидай. Жаздық бидайдың өнімділігі соңғы 15 жылдың ішінде 15%-ға көбейіпті. Ал біздің мына серіктестерімізде, партнерларымызда, мысалы, Ресейде 30%-ға көбейген 15 жылдың ішінде. Австралия мен Канадада 40%-ға дейін көбейді. Неге? Өйткені ғылым дамымайды, технология тез деңгейде қолданбайды. Екінші мысалы, бізде мына сүтті бағытты сиырлардың саны Қазақстанда 3 миллион басқа дейін жетеді. Ал енді Беларусияда 1,5 миллион. Яғни бізге қарағанда екі есе төмен. Беларусия бүкіл ТМД мемлекеттерін сүтпен қамтамасыз етіп отыр, біз өзіміз де қамтамасыз етілмейміз. Үшінші мысал, қазір енді өздеріңіз білесіздер, азық түліктің бағасы шарықтап кетті. Инфляция деген көтерілді. Неге? Ол тек қана импорттан келетін тауарларға байланысты емес. Ол тек қана жаңағы делдалдарға байланысты емес. Бұл біздің өзіміздің отандық тауарлардың өзіндік бағасы жоғары. Неге жоғары? Өйткені біз бәрін сырттан сатып аламыз. Мысалы, тұқым сырттан келеді. Біздің тұқымдарымыздың жаңа сорттардың 60%-ы 100%-ға дейін сырттан келеді. Тығаншықтардың көбісі сырттан келеді. Пестицид. Осы мәселе бұл да ғылымға байланысты мәселе. Ал енді менің күмәнім жоқ, қазір мына алдымыздағы жылдарда президентіміздің басқаруымен бізде ауылдың мәселесі шешіледі. Біраз өзгерістер болады, біраз үлкен серпілістер болады. Қазір сол серпілістер басталды. Біріншіден ауыл шаруашылығы саласына қазір қаржы екі есе көбейіп отыр. Ең негізгісі ғылымға қазір назар аударылды. Президенттің тапсырмасы бойынша осы алдымыздағы үш жылдың ішінде 2025 жылға дейін аграрлық ғылымның жаңағы қаржыландыру көлемі ішкі жалпы өнімнен 1%-ға көбейеді. Қазір 0.3%. Міне, ең үлкен мәселелер осылай шешіледі. Енді тек қана бізге өзімізге байланысты, ғылымдарға байланысты. Біз қазір сапалы деңгейде тиімді ғылыми зерттеулерді өткізуіміз керек. Жақсы. Келесі сұрағым жаңа сюжеттен көргенде, иә, өзіңіз мынау агросала мамандары тапшы деп жатырмыз. Осы салаға жалпы жаңа буынды қалай тартамыз? Оларды қалыптастыру үшін не істеуіміз керек, иә? Не себепті жастардың құлқы жоқ осы салаға? Енді бұл екі сұрақ жауапты екіге бөлу керек. Біріншіден мына құрама штаттарда мен көп болдым. Содан кейін бізде университет, Дэвис университет деген белгілі университет болды. Сонда барып өзім оқыдым, көрдім. Сонда бұлардың мамандар дайындау тәсілі өзгерген. Біз сияқты агрономдар, мысалы, менің мамандығым агроном. Олар басқалай дайындайды. Биотехнология, биохимия, сонан кейін ең маңыздысы цифрлық технология, жоғары математика. Біздің мамандарды, біздің жаңағы студенттерді оқытпайтын бағытпен оқытып отыр. Бізде солай ауысуымыз керек. Қазақстан бұл әлемнің бір бөлігіміз біз. Сондықтан біз солардан үйренуіміз керек жаңа тәсілдерді. Ол үшін біз шетелдің ғалымдарын өзімізге шақыруымыз керек. Ғылыми зерттеу университетін құруымыз керек. Заманауи ғылыми зерттеу университеті. Ең маңызды сол. Ал екінші бөлігі жауаптың. Әрине жағдай жасауымыз керек. Ауылға бару үшін жаңа тұратын үй керек. Коммуналдық жағдай жасауымыз керек. Содан кейін жаңа жалақысы жоғары болу керек. Сонда ғана жастар барады. Босын босқа күшпен оны жасарды апарамайсың. Екі мәселені шешетін болса қазір жаңа тиімді осы салаға керек мамандар дайындайтын болсақ, жаңа формацияда мамандар жағдай жасайтын болсақ, ауылдарда балалар барады, жастарымыз барады қазір. Жақсы. Ал мынау мықты ғалымдарды қалай дайындаймыз, иә? Мынау отандық жоғары білімді кадрларды, ғылымды дамытуға неліктен жұмыстарды мынау жұмылдыра алмай отырмыз? Олардың ынта жігерін арттыру үшін тағы да не керек, не жетіспейді? Бұл сұраққа да президентіміз жауап берді. Өткен жолы мына ұлттық академияға барғанда өзі айтты ғой, бізге ғылыми зерттеу университеттерін құру керек деп нақты тапсырма берді. Қалай құратынын түсіндіріп айтып берді. Меніңше мына дамыған елдердің даму формуласы дейміз ғой, мысалы Құрама Штаттардың даму формуласы осында. Олар жаңағы табиғи ресурстарға байланысты емес, қаржылық ресурстарға байланысты емес, адами капиталға байланысты. Олардың осындай ғылыми зерттеу университеттері жақсы дамыған.
үлкенде неде. Бізде сондай тәсілмен, сондай жолмен жүруіміз керек. Мысалы, мен көптен көп жылы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің ректоры болды. Иә, дәл осы жерде сөзіңіз аузыңызда. Өзіңіз бірнеше жыл бойы осы аграрлық университетті басқардыңыз, иә? Ол институттың мамандарын даярлауда не керек? Енді ең негізгісін біз осы 6 жыл жүріп, осы мен біраз комитеттерге барып, соны түсіндіріп, дәлелдеп, ақырындап Қасым-Жомарт Кемелұлы біздің университет келгенде сол кезде нүктесін қойып шешім қабылдады. Ғылыми зерттеу университетін құру керек деп. Соған байланысты біз мына біздің региондағы аймақтағы Барайев атындағы Шортандтағы ғылыми зерттеу университеті қосылды. Мына біздің университетке, Сейфуллин атындағы университетке. Содан кейін мына солтүстік тәжірибе станциясы қосылды. Содан кейін мына Шучиде Шортандтағы орман шаруашылығы қосылды. Сөйтіп қазір қалай істейміз біз? Бірінші, екінші курста студенттер теория білімін алады. Үшінші, төртінші, бесінші курстар, ғылымдар. Сол Барайев институтында тәлім алады, білім алады. Содан кейін жаңа станцияға барып білім алады. Ғылыми зерттеу институтына барады, Шучинскіге. Сөйтіп міне әлемдегі ол құпия, артып бара жатқан құпия емес. Солай міне тәжірибелік білім солай алады. Ғалымдар да солай дайындауымыз керек. Бізге бір нәрсені түсінуіміз керек. Әлемде жаңалықтар ашылып қойған. Жаңа сорттар бар жақсы. Заманауи қуаңшылыққа төзімді сорттар. Жақсы-жақсы асыл тұқымды мал бар. Оның бәрін біз трансфер ретінде өзіміз шығармай, оған уақыт жібермей, оған қаражат жібермей, шетелден әкеліп, өзімізге бейімдеуіміз керек. Бейімдеу деген үлкен, бұл да ғылыми жұмыс. Ол жаңа әкелесе сап бізге өсіп кетпейді. Соны өзімізге шағыстырып, өзіміздің жағдайымызға, топырағымызға алып, одан кейін сондай тәсілмен жүретін болсақ, сонда Қазақстан дамиды, ауыл шаруашылығы дамиды. Ең үлкен мәселе мына ауыл шаруашылығы саласының дамуын біз ойлаймыз. Бәрі жан-жақтан сол үлкен мәселелерді шешу керек. Бір уақытта, бір күнде, бір жылда шешкіміз келеді. Олай болмайды. Ауыл шаруашылығы саласының өзінің мына точки росты дейміз ғой орысша. Өсу бүршіктері бар. Сол өсу бүршігі біріншіден ғылым мен білімге байланысты. Егер де заманауи кадрлар дайындайтын болсақ, онда бізде жаңағы ғылым болатын болса болады. Енді біздің ұсынысымыз мына Сәкен Сейфуллин атындағы агротехникалық университет, бұл белгілі университет. Қазір тиісті инфраструктурасын негізін қаладық. Енді бұл Назарбаев университет сияқты тиісті қаржы бөлуіміз керек. Бұл Назарбаев университет сияқты аграрлық салада ғылыми зерттеу университетіне айналу керек. Егер де соны істейтін болсақ, менің есебім бойынша алдымыздағы 5 жылдың ішінде бізде мына білімде де ғылымда да үлкен өзгеріс болады. Жақсы, рахмет. Ақылбек Қажығұлұлы, сізге алғысымызды білдіреміз.